Бүгін 16 ақпан 2022 жылы Жаңаөзен қаласы Қазақстан Республикасы президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа біз бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысшылары сізге осы видео үндеуімізді жолдаймыз. Біз өз талап арыздарымызды қойып, еңбек етуге жағдай жасалмағандықтан ереуілдетіп тұрғанымызға бүгін 8-ші күн болуда. Осыған дейін қойған талап арыздарымызды шешу үшін Қазпетродрилинг акционерлік қоғамы президенті Хайруллаев Рахмет Хабибуллаұлын шақыртқан болатынбыз. Алайда осы күнге дейін бізді елемей халық ортасына келіп, тілдесіп, шешу жолында ешқандай әрекет жасамады. Ендігі кезекте осыған дейінгі қойған талап арыздарымызды орындалмағандықтан енді тек қатарымыздағы аутсорсинг жұмысшыларын және жеке кәсіпкерлік пен еден жуушыларды штатқа алып, бізді бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігін Өзенмұнайгаз акционерлік қоғамы қатарына қосуды талап етеміз. Жоғарыда аталған талаптарымыздың орындалуы үшін жеке өз бақылауымызға алып, тиісті министрліктен және Қазмұнайгаз компаниясының жоғарғы басшылықтарын жергілікті билік өкілдерінің араласуына ықпал жасап, Қазақстан Республикасының президенті ретінде оң шешім қабылдауыңызды сұраймыз. Тағы да бір айта кететінім, осы интернет желісінде айтылып жатқан жалған ақпараттар жүріп жатыр біз жайлы. 877 мың және миллион теңге алады деген. Миллион 877 мың аламыз ба әлі? Егер шындық ақиқат керек болса, халықтың ортасына келіп сұрауыңыз. Өтінеміз. Фонд «Открытый диалог» начал кампанию по сбору средств для поддержки гражданского общества на международной арене и привлечении к ответственности злостных нарушителей прав человека в Казахстане. Все, кто хотят присоединиться и поддержать международную защиту политически преследованных и добиться включения в персональные санкции лиц, ответственных за репрессии в Казахстане, могут выслать пожертвования с банковской карточки по ссылке. Первое. Пройдите по ссылке. Рекомендуем через VPN. Второе. Нажмите на «Пожертвовать сейчас». Третье. Заполните бланк. Для анонимности не забудьте отметить это. Четвертое. Заполните карточные данные. Нажмите «Продолжить». Пятое. Перешлите ссылку на сбор средств через Telegram или WhatsApp своим друзьям.